Атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің жергілікті департаментінің мамандары өткен жылы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Қызметкерлер жоспардан тыс 6 тексеріс өткізіп, 2 әкімшілік іс қозғаған. Нәтижесінде жеке тұлға мен акционерлік қоғамға 600 мың теңге көлемінде айыппұл салған. Бұл жайында толығырақ келесі бейне материалда. Солтүстік қазақстандықтарға жарық және жылу таратушы өндіріс ошақтарындағы ақаулар мен олқылықтарды атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің жергілікті департаменті үнемі мониторинг жүргізіп, анықтап отырады. Мәселен, өткен жылы ведомство өкілдері жоспардан тыс 6 тексеріс жүргізген. Нәтижесінде 10 тармақтан тұратын 3 ұйғарым берілген. Бүгінге дейін 2 ұйғарым және 7 тармақ орындалыпты. Сондай-ақ тексеріс барысында кей заңды және жеке тұлғалардың тарапынан олқылықтар анықталған. Нәтижесінде ұйғарым берілді, және де 2 әкімшілік іс қозғалды. Қорытындысы бойынша 600 мың көлемінде әкімшілік айыппұл салынып, бүгінде мемлекет кірісіне толығымен өндіріліп алынған болатын. Біріншісі, ол жеке тұлғаға жаңағы электр желістік қорғау аймағында жұмыс істегені үшін. Екіншісі, ол электр желістік жаңағы тарату компаниясына, акционерлік қоғамдығына айыппұл салынды. Бұдан бөлек ведомство өкілдері 33 профилактикалық бақылау жүргізген. Олардың нәтижелері бойынша 15 тармақтан тұратын 7 ұсыным берілді. Бүгінгі таңда 5 ұсыныс пен 13 тармақ орындалыпты. Ал 2 кәсіпорынға қатысты қос ұсыным әлі де жүзеге аспаған екен. Бүгінде бұл 2 кәсіпорын жарты жылдық профилактикалық бақылау тізіміне енгізілді. Севказэнергоға берілген себебі өйткені жаңағы жылыту маусымында көмір қорын сақтамағаны үшін, ал Зенченко және компания серіктестігіне берілген себебі жаңағы квалификациялық білімді тексеруден өтпегені үшін. Өткен жылы атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің жергілікті департаментіне 100-ден астам өтініш келіп түскен. Арыздардың басым көпшілігі электр желілері өтетін аумақта құрылыс жұмыстарын жүргізуге қатысты. Ведомство өкілдері өтініштердің барлығын қарастырып, жауабын берген. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.